Сәлем, достар! Бүгін осындай духовкада тауық етін дайындайтын боламыз. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Тауықтың аяқтарын жақсылап жуып алдым. Оны ортасынан екіге бөлдім. Одан кейін соя соусын құямыз. Екі қасық аджика саламыз. Томат қоссаңыздар да болады, өздеріңіздің қалауыңыз бойынша. Дәміне қарай тұз себеміз. Қара бұрыш себеміз. Паприка себеміз. Және майонез қосып, жақсылап араластырып шығып, 30 минутқа қойып қоямыз. Әдемілік ретінде картошканы осылай турап шықтым. Сәбізді де тураймыз. Пияз тураймыз. Сарымсақты турап шығамыз. Үстіне паприканы, қара бұрышты, екі қасық сүйіп май құямыз. Қалауыңыз бойынша томат қоссаңыздар да болады. Тұз қосамыз, жақсылап араластырып шығамыз. Духовканың ыдысына алдымен картошканы бір келке қылып жайып аламыз. Үстіне тауықтың аяқтарын қойып шығамыз. 180 градуста 1 сағатта пісіреміз. Піскеннен кейін бетіне укроп сеуіп шықтым. Міне бізде осыны әдемі тамақ дайын болды. Астарыңыз дәмді болсын.